Қаралы қаңтар оқиғасы ортамыздан әріптесімізді алып кетті. Еліміздің десанттық шабуылдау әскерінің қызметкерлері бей-берекетте бүлікшілермен қалай күрескендерін баяндап берді. Жауынгерлер аласапыран кезінде қаладағы барлық мемлекеттік маңызды нысанды қорғаған. Толығырақ сюжетке зер салайық. Қандығаңтарда ереушілердің қатты бас көтеріп, қақтығысын өдей түскен жері республика алаңы болған еді. Сол уақытта наразы топтың бетін қайтарып, тәртіп орнату үшін қаланың барлық әскери жасақтары жұмылдырылды. Оның ішінде десанттық шабуылдаушы әскерлер де бар еді. Олар мемлекеттік нысандарды қорғап, қалалық әкімдіктің ішінде оттың құрсауында қалғандарды босатады. Қаңтардың 4-нен 5-не қараған түні Алмас Аубәкіров әдеттегідей кезекшілік қызметте болыпты. Сол кезде әріптестерінің қала әкімдігінде тұзақта қалған туралы хабар келіп, ол дереу оқиға орнына жеткен. Қолынан келгенше зардап шеккендер мен әскерилерді қауіпсіз жерге шығарған. Өкініштісі, аласапыран арасында Сандыбек Қайыров есімді бір офицер жоғалып кетеді. Түрбелең басылған соң іздеуге шыққан Алмас Аубәкіров әріптесінің денесін өлі күйінде тауып алған. Я прибыл сюда. Осында әкімдікке келдік. Криминалдық тергеу тобы жұмыс жүргізіп жатты. Біз ішке кіріп 40 минуттай мүмкін болған жерлерді қарап шықтық. Сөйтіп Сандыбек Қайыровты шатырдан таптық. Өрттен қашып жан сақтамақ болғанға ұқсайды. Денесі өртеніп кеткен екен. Қала әкімдігін қорғауға атсалысқандардың арасында десантшы Алмаз Қалиев те бар. Ол сол күні жедел штабтан камера арқылы жағдайды бақылап отырады. Іс насырға шауып бара жатқан соң 3 әскери бригадамен бірге алаңға көмекке келіп, қаскөйлермен жекпе-жекке түскен. У них в руках были дубинки. Қолдарына шоқпарлар мен резинке таяқтарын алып шабуылдады. Көз жасаурататын жарық шу гранаталары болды. Бұл жарақтарды қайдан алғаны түсініксіз. Олар өте көп еді. Сондықтан нысанды қорғау өте қиынға түсті. Арада төбелес болып, олар ақыры әкімдікке басып кірді. Бізді үште ұстауға тырысты, бірақ әркім шамасы келгенше қорғанып шығып кетті. Орталық алаңдағы тәртіпсіздікке төтеп бергеннен кейін әуежайда бүлік шығармақ болғандарға қарсы тұрыпты. Абырой болғанда қаланың бас қақпасы өзге пиғылдылардан тазартылды. Десантшылардың қаңтар оқиғасында барлық әкімшілік және стратегиялық ғимаратты қорғауда көрсеткен ерлігі ерен. Отан алдында адал қызмет еткен үшін бүгінгінің батырлары тиісті алғыс хаттармен марапатталған. Наскен Еркін, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.